Шымкентте үздік тәжірибе орталық ашылды. Бұл жобаның ең басты бағыты емдеу мекемелеріндегі әлеуметтік салалармен тығыз байланыста жұмыс жасау. Озық практика бойынша медициналық ұйымдарға өзгеріс енгізу мақсатында ашылған орталықта жастар денсаулығы, отбасылық, ана мен бала бұрыштары қарастырылған. Жаңа жобаның мақсаты халықтың өмір сүру деңгейін арттыру, науқастарға сапалы және жедел көмек көрсету, озық инновациялық технологияларды пайдалану, мамандардың кәсіби біліктілігін арттыру болатын. Жоба аясында пациенттер қызмет сапасын бақылай отырып, жұмысы жақсартуда өз ұсыныстарын жеткізе алады. Мұндай орталықтар дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының үздік әдістемесі бойынша іске асырылуда. Бүгін біз үлкен мерекелі шара ұйымдастырып отырмыз. Ол үздік мамандандырылған үздік тәжірибелі орталығын ашып атырмыз. Бұл емхананың ішіндегі жұмысын біздің барлық қызметтерімізді қол жетімді қылады. Және де ең басты бұның мақсаты медициналық қызметпен әлеуметтік қызметті жұмылдырып бірге жұмыс жасау. Өйткені тек медицинаны емдеуге болмайды. Ол бір тек медицина қызметі ол ауруды жазылдырмайды. Түбегейлі. Ол үшін біз әлеуметтік жағдайды білуіміз керек. Әлеуметтік жағдайды біз жүкті кезінен әйелді отбасын барып аралап, үй аралау медбикелері үйлеріне барып аралап, олардың көңіл күйін, әлеуметтік жағдайын біліп, соған мультидисциплинар командамен бәрі бірігіп жұмыс жасайды. Оған біз медбикелер, аймақтық дәрігерлер, психолог маманы, әлеуметтік қызметкер барлығы барып жұмыс жасайды. Ол адамдарды біз үш дәрежеге бөлеміз. Көк аймақта деген ол благополучный жақсы отбасы, сары аймақта және қызыл аймақта. Сол аймақтармен біз жұмылдырып, әлеуметтік қызметпенен полицияны да керек кезде шақырып, бірге жұмылдырып жұмыс жасаймыз. Өткені барлық аурулар ол жүйкеден байлады. Жүйкенің тозғаннан болады, әлеуметтік жағдай нашар болғаннан болады. Сондықтан сол біздің мақсат емханада ауруды болдырмау мақсатымен жұмыс жасаймыз. Емханада алдын алу және әлеуметтік психологиялық көмек көрсету бөлімі, патронаттық қызметтің әмбебап прогрессивті моделі кабинеті, отбасылық денсаулық орталығы, жастар денсаулық орталығы ашылды. Бұдан бөлек медицина мекемеде бұрын-соңды болмаған қарапайым халықтан құралған ақылмандар кеңесі, халық комитеті құрылды. Оның мақсаты денсаулық сақтау ұйымы мен халық арасындағы байланысты күшейте отырып, сенімін арттыру болып табылады. Лаура Бақытжанқызы, Жансерік Сұлтанбек, арнайы Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.